Жетісу облысының Текелі қаласында шаңғы биатлон кешені салынады. Тау бөктерінде орналасқан моноқалада халықаралық талаптарға сай бой көтеретін жаңа нысан қысқы спорт түрлерін дамытуды көздейді. Еліміздегі ең ұзын көшесі бар шаһарда туризмді түрлендіруге де ден қойылып отыр. Былтыр Текеліге 11 мыңнан астам адам саяхаттап барған, оларға 20-дан астам туристік нысан қызмет көрсеткен. Zamanıvi Şangı Biatlon bazasını Tekel şaharında orınlaştırı hükümet dengeyinde karalgan mesele. Kazırık tağında monokalanın baş şosparına özgertüler engizilip, sport keşenin salıva 9-2 gektar jer telimi bölündü. Ol jerde apatı dep tanılgan köp qabatlı üyler men bos tırgan ğimarattar tüel buzulat. Akimşilik ğimarattar salınat. Trassanın uzunluğu 2-5 kilometre bolat. Jäne de aypul şemberi bolat. Sonmen qatar jatakxana, 200 orınğa jatakxana boladı. Бұл зәкірлік жоба құны шамамен 15-17 миллиард теңге болады деп жоспарланып отыр. Шаңғы биатлон базасы салынатын болса, 30 мың тұрғыны бар қаланың экономикасына тың серпін беріп қана қоймай, орта және шағын бизнестің дамуына да өз септігін тигізбек. Бұл жерден тағы да бір 20 соттай жер беріп жатыр. Мен де сол өзім жоспарлап жатырмын. Бір сол жерден қонақ үйлер, жаңағы монша халыққа тиімді мүмкіндігі бар дүниелер жасасам деп ойластырып жатырмын. Орта Азиядағы ең биік сарқырамаға барар ең қысқа жолда Текел қаласы арқылы өтеді. Алдағы уақытта Бұрханбұлаққа апарар 56 шақырым жаңадан төселеді. Ал оның жобалық сметалық құжаттарына 85 миллион теңге қаржы бөлінді. Былтыр аймақтың тұмса табиғатын тамашалауға 2 миллионға жуық турист келді. Оларға көрсетілген қызмет көлемі 16 миллиард теңгеден асты. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.